адам көркі шүверек. Алайда қазіргі нарық заманында кейіне білумен қатар үнемдей де білу қажет. Біздің бағдарламаға ерекше көйлек жасатқыз келетін қыз хабарласыпты. Қазір онымен танысып, мәселесінің мәніне тереңірек үңіліп көреміз. Бүгінгі кейіпкеріміз Яна. Ол биыл университетті бітіреді, ал түлектер кеші алдағы айға белгіленіп қойылған. Сондықтан қазірден бастап ажарын одан сайын аша түсетін әдемі көйлекке тапсырыс бергісі келеді. Ерекше болып көрінгісі келмейтін қыз жоқ шығар. Әсіресе түлектер кеші сияқты маңызды шараға тыңғылықты дайындалу керек. Ал лайықты көйлек табу өте қиын. Сондықтан уақыт аяғында қиналып қалмайын деп қазірден бастап қамданып жатырмын. Кейіпкеріміз қазіргі сән әлемі жайында өте жақсы біледі. Өйткені оқудан тыс уақытта ол визажист болып жұмыс жасайды. Айтуынша керемет көйлекке қол жеткізу үшін соған сәйкес қалта да қалың болуы керек. Бірталай таңдау жасадым, құрбыларыммен ақылдастым. Таңдаған үлгі мен матам қымбаттау болып шықты. Нақтырақ айтсам, шамамен 300 мың мен 500 мың теңгенің аралығында. Қысқасы, кейіпкеріміз осыншалық көлемде шығынданғысы келмейді. Сондықтан біздің бағдарлама көмегіне жүгініп отыр. Бәрі бір ойлағандай оңай емес. Арзан қызмет ұсынушы табылғанымен олардың бәрі бірдей кәсіпқой бола бермейді. Мне кажется, что расменде кәсіпқой шеберді табу өте қиын. Қазір қызмет ұсынып отырғандардың көпшілігі менің талғамымдағы көйлекті тіге алмайды. Ендеше талдап көрейік. Тапсырыс бойынша киім тігетін қызмет түрі қазір өте кеңінен таралған. Ал олардың қызмет құны 50 мың теңгеден басталып, жарты миллионға дейін жетеді. Бұған әсер ететін бірнеше фактор бар. Мәселен, дизайнерлік бренд, матаның сапасы және тігіншілердің еңбегі дегендей. Осыларға тағы белгіленген уақытты қосыңыз. Уақыт демекші, тапсырыс бойынша көйлек дайындауға 7 күн мен 21 күн аралығындағы мерзім кетеді. Ал қызметті пайдаланушылар ер және әйел адамдар деп бөліп қарастырылады. Олардың тапсырыстары арнайы тігін ательелерінде дайындалады. Ательелерінде түр-түрі бар. Мәселен, көп тапсырыс қабылдайтындар, сәйкесінше ақысы төмендеу. Ал люкс санатындағы орталықтарда қызметтің сапасы да, бағасы да жоғары. Соған қарамастан орайын таба білсе, ол жерден де үнемдеуге болады. Ашып айтар болсақ, импорттық дүниелердің кедендік төлемдері, брендтің бағасы және тағы басқа факторларға байланысты қатып қалған бағасы болады. Ал қолмен тігетін шеберлермен арзанға келісуге мүмкіндік бар. Әрине, қолданатын материал мен жұмыстың қиындығын ескере отырып. Бұл мәліметтерді осы салада бірнеше жылдан бері жұмыс жасап жүрген мамандар берді. Ендеше олармен таныс болайық. Гүлнар Дүйсенбаева. Дизайнер сөзінің өзі киімді тігіп қана қоймай, оның сәнін келтіретін маман дегенді білдіреді. Сондықтан біздің басқа тігіншілерден ең басты ерекшелігіміз жеке тапсырыстармен жұмыс жасаймыз. Лаура Ибрашева. Дизайн мен киім тігу мектебінің өкілі. Біздің компаниямыз біздің халыққа жаңа әдемі киімдер тігеді, және оларды тігіп үйретеді, сурет салып, коллекция шығарып, топтама солармен айналысамыз біз. Замира. Оның бұл нарыққа келгеніне көп уақыт өте қойған жоқ, бірақ көпшіліктің көңілінен шығып, кеңінен танымал болып үлгерген. Біз жастарға арналған соңғы үлгідегі киімдерді тігуге басымдық береміз, тәжірибеміз баршылық. Аталған қатысушыларымыздың қайғайсы да клиентіміздің тапсырысын алуға дайынақ, бірақ бұл құрмет үшеуінің біреуіне ғана бұйырады. Яна өзінің арманындағы көйлек пен қалауындағы құнды мәлімдеді. Менің қалауымдағы көйлектің бағасы кемінде 200 мың теңге болса екен. Клиенттің қалауын түсіндік. Ендігі сөзді қатысушылар айтады. Яғни арнайы аукцион барысында әр тарап өзінің бағасын ұсынбақ. Сәйкесінше ең үлкен жеңілдік жасаған жақ жеңімпаз атанады. Ендеше кеттік. Менің бастапқы бағам 320 мың теңге, қолданатын итальяндық маталар және өте қымбат идея. Мен оны 300 мың теңгеге де жасай аламын. Ең бастысы оны өзім тігемін, яғни тігіншіге артық шығынданбаймын. 290 мың теңге бұл көйлекті жасауға біздің командадағы ең кәсіпқой мамандар атсалысады. Мен өз бағамды 287 мыңға түсіремін. 10 күннің ішінде тігіп, брусталь тастарды қолдансам, оның бағасы осындай 787 мың болады. Одан да үлкен жеңілдік жасай аламын, өйткені мен маталарды бұрынғы бағамен сатып алып қойғам, сондықтан 270 мың теңге. Ал Лаура, сіз не дейсіз? Лаура әзірге ойланып алсын, ал мен 240 мың теңге деген бағаны ұсынамын, бұдан төмені бола қоймас.
бағанды 220 мыңға түсіремін. Сыртқы бетін итальяндық матаны қолдансам, ішкі бетінен жай матаны қолдана отырып, осы бағаға түсіруге дайынмын. Бұндай жеңілдік жасаудың өзі үлкен ерлік. Сауданы тоқтатамын. Өйткені төмен баға ұсына алмаймын. Бәріне сәттілік. 200 мың теңге. Бұдан әрі төмендетудің еш негізі жоқ. Өйткені матасы бар, жұмысы бар дегендей өзіңіз білесіз. Менің идеям өте қымбат. Сондықтан мен оны 180 мыңға тігуге дайынмын. Лаураның бұған мүмкіндігі бар шығар, ал одан төмен бағаға мен жұмыс жасай алмаймын, өйткені өзім шығынға батам ғой. Сонымен жеңімпаз анықталды. Қатысушыларымыз арасында Лаура ең үлкен жеңілдік ұсынып отыр. Яғни қажетті көйлекті 180 мың теңгеге тігіп береді. Басқаша айтқанда клиент осы киімнің алғашқы құнынан 50% төмен баға төлейді. Ал Лаура болса осынша жеңілдік жасауына тапсырыс берушінің ашық жарқын мінезі себеп болғанын айтады. Өте ашық жарқын қыз екен, тік мінезді, және өзінің талғамы да мықты екен. Оны да байқадым. Енді Яна жаңа дизайнермен танысуға кетіп барады. Бізде олардың арасындағы қарым-қатынас пен тапсырыстың орындалу барысын ұдайы назарда ұстаймыз. Көйлегімнің универсалды болғанын қалаймын. Яғни тек бір кешке киіп, лақтырып тастамайтындай. Өйткені болашақта да қажеті болып қалуы мүмкін. Сонымен Яна дизайнермен кездесті. Байқағанымыз қос тарапта жылы жүздесіп, бірден тіл табысып кеткен сияқты. Мне очень нравится, что здесь все прикрыто. Да, здесь прикрыто. Вы можете, оно идет темное, можете одевать, сверху получается, можете снять. Мен клиент келгенде, ол клиентпен бұрыннан таныс сияқты сөйлесуге тырысам, ашылып сөйлесуге тырысам. Себебі әр келген клиент ол бір белгілі өзіне кішкене болсын жаңағы внимание дейді орысша, соны талап етеді. Лаура клиентпен кездесуге тыңғылықты дайындалған, яғни алдын ала бірнеше кескін сызып қойыпты. Яна болса, бұндай бастамаға қатты қуанды, тіпті ол үшін күтпеген сый болыпты. Адамның кіріп келген кезінен ақ оның стилімен біле алам. Сол талғам бойынша өзіне ыңғайлы киімді сала бастаймын. Жұмысқа кіріспес бұрын Яна мен Лаура дүкендерді аралап шықпақ. Олардың көздегені итальяндық матаны табу. Таңдап қойған түстері қызыл екен. Сауда орындарын аралау кезінде Лаура болашақ көйлектің негізін тыңғылықты ойластырып қойды. Қазіргі тілмен айтқанда трансформер көйлекті дүниеге әкелмек. Яғни жоғарғы бөлігі мен төменгі бөлігі бар, және олардың өзі бірнеше элементтен тұрады. Материалды тауып, өлшемдерді жасағаннан кейін арнайы команда бірден іске кірісті. Мысалы, ол көйлекті үстін шешсе, және юбкасын шешсе, ол жай көйлек болады. Қыздармен бір ресторанға барып отырып, сондай жерге киіп баруға болады. Ал егер де ол жаңағы үлкен сондай бір мерекеге баратын болса, сахна болады мысалға, онда жаңағы тігілген юбканы шлейфімен, және ол тастармен көмкерілген, онда ол көйлек басқаша өң береді. Трансформер көйлек деген идея Янаға қатты ұнады. Өйткені оны бір киіп лақтырып тастамай, бірнеше рет қолдануға болады. Басқаша айтқанда, бір көйлектің өзінен 5 бірдей қалыпты табуға болады. Осылайша Лауранның бір ғана туындысы Янаға 5 бірдей киім сыйлағандай әсер қалдыруда. Кәсіпқой дизайнер деген құрметке нағыз лайық адам. Ең бастысы адамның ажарын ашу керек. Көпшілік арасында көрінбей қалуға тағы болмайды, сондық емі көйлекті неге әкелуге болады. Егер клиенттің ойындағы көйлекті тігіп берсең, оның қуанышында шек болмайды. Шын ниетпен айтылған бір ғана рахмет деген сөздің құдіреті керемет қой. Міне осылай жұмыс жасаймыз, яғни қуаныш сыйлауды ақша алудан бұрын қоямыз. Сонымен Яна өз қалауындағы көйлекке қол жеткізді. Тапсырысты орындауға бас аяғы 9 күн кетті. Осы аралықта клиентіміз тек салтанатты кештерде киетін ғана емес, өмірдегі басқа да ерекше жағдайларға қолдануға болатын туындының иесі атанды. Клиент үшін талас бағдарламасына айтар алғысым шексіз. Міне мен армандаған көйлегіме қол жеткіздім. Артық шығыннан арылып, осылай үнемдегіңіз келсе, клиент үшін талас жобасына қатысыңыз. Өтініштеріңізді 24 кезе тарнасының сайтында қалдыра аласыз. Бүгінге осы, сау болыңыздар.